қазақтың топырағында дүниеге келгені. Төрт жарым октава бір адамның басына берілді. Әлемде қазір сондай дауыс жоқ. Бұл бүгін үлкен революция. Он стал певцом номер один. Это взрыв. Кассетлерін бәрі ол жинап алып, пакетке салып алады, я қолына бүйтіп ұстайында айналдырып, сөйтіп ұстап жүреді. Енді ұйықтағанда да қасына алып жатады. Оны алып кетсен, шырайды, оянып кетеді. Мама, екі номинация бойынша бірінші орын алдым. Сіздерге арнаймын бұл жеңісті. Мақпайынға. Оны дүйім жұрт Димаш деп таниды. Асылында Мұхаммед болуы керек еді. Себебі бала құрсақта жатқанда Айтбаевтармен аралас құралас 90 жастағы қарт әжей түс көріпті. Түсінде аян берілген десе. Алайда қасиетті есімнің қадірін кетіріп аларымыз деген оймен ата-анасы Димашқа Дінмұхаммед деп азан шақырып ат қойған. Перзентханадан шыққаннан кейін біздің қасымызда болды бірден. Бастап көзде келгендер жаңағы мынау қанатты баласы ма десе, ренжіп қалатын кезім болды. Шағымызды айыруға келдің бе деп. Аға кешіресіз, кешіресіз деп жүріп, тіл шыққаннан кейін папа мама деп кетті. Ол кісілер өзімнің музыкаға деген ынтамды, махаббатымды көріп, бұл кісілер мамамның аяғының ауыратына қарамастан 5 жасынан бастап мамам мені күнде сол музыка мектебіне апарады. Дина апай ойнап берді, көрсетіп бірінде элементтерін. Ол бірден соны қайтарып орындап берді. Сосын соларды Дина айтты апай. Бұл абсолютный сұлық кереметі тек айтқанын сол бойында орындап тұр апамды. Абсолютный сұлық деген болады музыканы деп. Әннің бірінші нұсқасы туралы не ойлайсыз? Бірінші әнді мысынанжы өткені. Менің ойымша әннің характер жауап кетті. Айқайлайтын бір жерінде ғана істейміз оны. Дейтін жерінде. Оны барабан үйте басқаша қою керек оны. Эстрадаға Димаштың кішкене көзқарасы басқашалау болды, бала кезінен ақ. Ол бір түрлі бір үлкен адамдай кәдімгі анализ жасап, талдау жасап тыңдайтын қазақ эстрадасындағы әншілерді. Оның кассетаға деген ынтықтығы оттандастық болғандай. Басқа ойыншық түрін қолын алмапты. Балабақшаға береміз дегенде де көзі жасқа толып, үйдегі музыкалық аспаптарыма апарыңдар деп айқайға басқан. Сол айқайдың ақыры айдай әлемді өзіне қаратты. Қазақстандық мына әнші жігітті естіп көрдің бе? Иә, таңғаларлық. Оның дауыс мүмкіндігінің кеңдігі өте ғажайып. Өте биік деңгейде, мықты дауыс. Онымен кездессек қалай болады? Неге кездеспеске? Бұл Ададжо әнімен мыңдаған адамды орнынан тұрғызып, шапалақ ұрғызған Лара Фабиан мен оның композиторы Флабиянның арасындағы әңгімелесу. Миллиардтарға аты мәшһүр әншінің екінің біріне елең етпейтіні бесенеден белгілі. Демек, Димаш өзінің мықтылығын мойындатты.
адажио құрлықтарды аралап жүр. Қытайдың «Мен әншімін» телевизиялық байқауында орындаған Димаш Құдайбергенді құттықтаймын. Қазақстаннан шыққан әншілердің сол бір ерекшелігі бүкіл дүниежүзі мойындағаны, ол орындауында бір ерекше табиғаттың байлығы, ерекше бір жан дүйесінің байлығы, интеллектуалдық білімнің жоғары деңгейін көрсетеді. Мысалы, Ермек Серкебаев ең бірінші Мәскеудегі үлкен театрдың сахнасына шыққанда, бәрі таңғалғаны, әрине, ол орындаған шығарма «Фигароны» бір 200-300 жыл бүкіл дүние жүзі орындап жүр. Бірақ Ермек Серкебаев жаңағы өзінің бір ерекшелігімен, ерекше бір тартымдығымен орындалғаны, бәрі таңғалдық. Қалай қазақтың азаматы осына интеллектуалдық орындаған деп. Димаштың да қазір шығып жатқаны сол өзінің әр әнді, Димаш мысалы жай ғана бір шығарма ретінде ғана орындамайды, ол әр әнді бір үлкен спектакль ғып шығарады. Ол сирек дауыс қой. Бұл құрылыс сияқты, мысалға. Өйткені 4,5 октава дейді бізді мұна дауыстың кеңдігін айтады. Сондай бір адамның басына берілген, бұл табиғаттың сыйы ғой деп таң қалды. Димаштың көмейінен шыққанын музыка тілімен айтқанда контр-альтино деп аталады. Бұл өте сирек кездесетін құбылыс. Тарихта дәл осындай дауыспен ән салғандар санаулы ғана. Және олардың көбі операда. Ал Димаш эстраданы таңдады. Міне, сол себепті оның орны бөлек. Дауысы деген сол дауысының 4 октавасы. Объемы бар, сол 4 октавасы мен. Әлемде қазір сондай дауыс жоқ. Біз Димашқа қана қайша, мына ұстаздармен айтқамыз, сенің эстраданың жолы сондай үлкен емес. Сен операға барсаң, сол операда саған сондай мүмкіндік болады. Астана операда істеп, шетелге шығасың, үлкен жолды қуаласың деп. Содан да олай өзім таңдап алдым на эстраданы. Сол менің на объем дауысым, мен сол дауысымен ән шырқаймын. На бас, контрбастан сол контр-альтиноға, дискантқа шығып, сол дауыспен маған өте қызық. Димаш Құдайберген – это пассионарий, это взрыв, это концентрация большого количества энергии. И сейчас мы стоим, по моему мнению, на пороге нового направления в музыке. Проводником, в который может стать Димаш. Әннің естісімен есерін айыру қабілеті құндақты жатқандақ санаға құйылғандай. Оған мына суреттегі, мына синтезатор турасында айтқандары айғақ. 5 жасар баланың бұл аспаптың дауысы дұрыс болмай тұр дегені далбасалық емес. Ер Құрманғалиев қайтадан ортамызға келгенде, бұл ерке әншілер. Дауысы сондай биік бір әдемі әншінің келіп қосылғанын сол кезде сездім. Сол әнін айтып бола салысымен ешқандай сұрақ қосылмай-ақ, мен сізбен дуэт айтам деп. Оған бүкіл халық куә ғой. Өйткені сондай толқынысым қатты болды. Шынымен де менің қуанғаным осындай біраз уақыттан бері біздің өнер саласында осындай бір керемет дауысты естімегеніме. Халықта мез болып кетті мына фонограмма менен, иә, осындай бір арзан дүниелермен халықта бір кішкене жүдеп қалған кезінде
Димаш қаптаза өнерді. Міне, талант деген не, дауыс деген не, жаңағы Алла тағалам берген құдіреті деген не, әдемілік, көркемділік. Осының бәрі бір баланың бойынан бізге бір Алладан келген періште бала сияқты біздің өмірімізде былай сұрылып алға шықты. Қазағымның жаны жарқын қимасы, алашымның ардақты сыйласы, дауысы бүкіл ел ғаламды шарпыған қазағымның даңқты батыры Димашы. Димаш дәл осы сыныпта алғаш қарап үйреніп қалам ұстаған. Бұл Ақтөбе қаласындағы нөмірі 32-ші мектеп гимназиясы. Мұндағы мұғалімдер оның балаң шағынан ақ тыңдағанның көңілін өсіре білетін өрен болғанына куә. Абай Құнанбаевтың өлеңдерін ол көбінесе әнімен орындайтын. Сонымен қатар ол сабақ кезінде үнемі өзінің шығармашылық тұстарын көрсете білді. Өлең жазуды, сурет салуды өте жақсы көретін. Димаш өте білімпаз оқушы. Өзінің білімділігін қашанда көрсетіп отырды. Кез келген пәнін ашып қарайтын болсақ, Димаштың осындай білім негізінде жоғары көрсеткенін көрсетуімізге. 7-ші сынып тәлесінде бірде өте шаршаң қарап отыр екен сабақта. Сосын Димаш бүгін шаршап отырсың, бір жерің ауырып отырған жоқ па дегенінде, жоқ апай, мен түнімен бір ұлттық әуенді күндегі естіп жүргеннен басқаша әуенмен айтуға соған дағдыландым, соны солай дайындап келдім. Ертең қазақ тілі апталы болайын деп жатыр апай, мен соған дайындаған бұл менің өзіндік бір сыйым болады деп осындай пікір айтты да. Сонымен шынымен де апталық болған кезінде мәжіліс залында Димаштың әуелете шырқаған мына әуеніне бүкіл зал тұрып қошеметпен жаңағы үлкен тебіреніске толы тәнті етті. Жүрегінен бір сондай бір үлкен шеберлікпен орындай алатын шығармалары сол романтикалық бағыттағы композиторлардың шығармалары тұғын. Орыс композиторларының шығармаларын өте жақсы орындады. Оның ішінде де айта кететін болсақ, Чайковский, Римский-Корсаков деген сияқты, Михаил Иванович Глинка деген бар. Сол кісілердің шығармаларын өте бір жан тәнімен сүйіп орындады. Ол Ахмет Жұбанов атындағы өнер колледжінің партасына отырғанда дайын музыкант деп, домбыра, фортепиано сынды аспаптарда шебер ойнапты. Бірақ Димаш өзін 15 жасар жеткіншектей сезінбеген. Театр реформаторы Константин Станиславскийдің актерге тағар сынына сай келгендей. Яғни, сәби сезімін жоғалтпаған. Айтады ғой, 1% талант, 99% еңбек деп. Сол Димаштың бойындағы қасиеті ол өте еңбекқор бала. Сол мен осыны жеттім деп демалмайды, осындай бағытта тоқтап қалмайды. Ылғи ізденісте үнемі. Димаштың әдемі де әуезді үні тек таза дыбыспен ғана тіл табысатындай. Оның фонограммамен емес, симфониялық оркестрмен ән салуға талпынуы соның бір айғағы. Былтыр мен 70 жылдығым болғанда Димаштың өзі тілек білдіріп, кеңес аға, сіздің қарағымай деген әніңізді айтсам, сіздің 70 жылдығыңызда дегенде тілек білдірген. Мен кішкене ойланып қалдым менде. Бірақ енді жас талант бала болғаннан кейін жоқ деп айтуға бата алмадым да, Димаш жарай жаса, мен бірақ концерттің алдында мен тыңдап көрейін. Сол жасап алып келді, сол концерт болатын күні үлкен репетиция болды, сонда тыңдадым. Тыңдағаннан кейін Димаш Бергештер шақырып алдым, жүгіріп келді, құшақтап рахметімді айттым. Оның себебі мен басында ойладым, Димаш енді ол қарағымай деген әннің астары бар дүние. Жай тек махаббат туралы ән емес, ол тереңдеу дүние болғаннан кейін соны жас бала жеткізе ала ма деген ойға келген. Ашынына келгенде жастығына қарамай
соны терең түсінгеніне мен таң қалдым. Ол өз бойындағы музыкантты әуелгі күннен ақ тәрбиелейді, тани да білген. Егер танымаған болса, 15 жасында жас қанатқа қатысуға дайынмын деп айтар ме? Ал байқаудың шарты бойынша оның жас шамасы сай келмейді. Мұны біле тұра, Димаштың аяқ қолға тұрмай талпынғаны тегін емес. Жас қанаттағы ең үлкен бірінші Димаштың жеңісі осы алтын қанатты аспанға көтеріп, мәз болып алып келді. 2012 жылы жас қанатта жарқ етіп көрінді. Дәл сол сәттен бастап, ол елдің ғана емес, өнердің өр биігінде жүргендердің жүрегінен ойып тұрып орын алды, ерекшелігімен есте қалды. 20 жастағы Димашқа Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының берілуі де осы себептен. И на сегодняшний день надо сказать, и я это говорил и буду говорить, что он практически стал певцом номер один. Я думаю, что его карьера складывается просто замечательно. И в дальнейшем он будет очень востребованным певцом. И я бы еще подчеркнул, что он будет очень состоятельным певцом. Ол 2015 жылдан бастап адымын алшақ басты. Стамбулда өткен Абутова халықаралық Азия Тынық Мұхит фестиваліне барды. Алғашқы қазақ болды. Сонымен қатар Славян базарының сахнасында дүр сілкіндірді. Тағы да тұңғыш болды. Оңайшылық келген жоқ бұл жеңіс. Себебі ол ашық эстрадада өтетін байқау. Ашық аспанда, ашық эстрада. Жаңбыр құйды, күн суытты, салқын болды сол кезде. Салқын тип қалды тамағына, ауырды. Бірақ Димаштың бойындағы қасиеті ол жігерлік, қайсарлық. Ауырып тұрса да сол бүткіл күшін жинап, барын салды ғой Димаш. Жыладым мен. Қуанғаннан жыладым. Туған ел Қазақстаннан Қасиетті саған мәдениет. Туған еліне бар әлемнің басын идіру оның бастарманы болатын. Бүгінде ол мақсат орындалып келеді. Сіздер мына керемет дауысты естіп тұрсыздар ма? Бұл дауыс иесінің есімі Димаш. Ұлты қазақ. Ол осы әнді орындау арқылы өзінің алғашқы жарыс кезеңінде ақ танымал тұлғаға айналып шыға келді. Бұл француздық танымал телеарна Франс 2-нің таңғы бағдарламасы. Атаулы жобаны Франция көрермендерінің 40% көреді. Жақында тап осы хабардан Димаш Құдайберген туралы арнайы репортаж көрсетілді. Ал мынау Нью-Йорктың жүрегәрі көрнекті орны Таймс Сквер. Бұл жерді жыл сайын 400 миллионға жуық турист тамашалай. Дәл осы алаңдағы ең алып экранда Димаштың суреті шықты. 101 FM радио медиа орталығы танымал жұлдыздар арасында осы құрметке ие болу үшін байқау жариялаған. Төрткүл дүниедегі тыңдармандар қазақ баласын лайық деп таңдады. Әрине, мұның артында ұйқысыз түндер мен дамылсыз күндер бар. И я подтверждаю, что нельзя сравнивать Витаса и Димаша. Почему? Потому что это совершенно разные голоса. Если Витас использует в основном только фальцетное пение, а если он поет как бы своим голосом, то там, в общем-то, в принципе, ничего нет особенного. Димаша же по классификации голосов он является тенором альтино, это так у нас называется, или контртенор. Вот он чистой воды. Я должен сказать, что таких голосов в мире очень мало. У него весь диапазон, он выровненный. Он не переходит на фальцет.
фальцетное пение – это немножко такой прием, который применялся раньше до бельканто, вот, когда, в общем-то, любой мужской голос мог переключить регистр. И почему он называется фальцет? Фальцет от слова фальш. Фальцетто. То есть, ну, это я могу продемонстрировать. Например, он поет «а-а-а», а может петь «а-а-а». Да, это вот фальцет. А то, что поет Димаш, верхние ноты он наполняет, как это бы он делал в низком регистре, как мужской голос. Вот. И это очень редкое явление. Өнерге талайдың таласы болғанымен, ол еріккеннің ермегі емес. Хакім Абай қалдырған қалып бар. Соған салғанда, үннің тәтті оралған мәні болу маңызды. Міне сонда ғана жүрек тербеліп бастағы ми оянады. Ақын Мұратын Димаш дер шағында түсініп ту еткендей. Тіпті осынау сәулелесейді, жан жүрегіне сорғалатып құйып алған тәрізді. Оның композитор ретінде биіктен көрінуі сөзсіз соның салдары. Әуенің өзі сөзін Орал Байсенгір жазған ұмытылмас күнәні ұмытылмастай күйде. Димаш төл туындысын қазақ тілінде ғана емес, Қытай тілінде де орындап, талайды тамсандырды. Оның тыңдармандарды таңғалдырғаны соншалық, қазір осы әнге сұраныс өте жоғары. Азияның жаңа әндер рейтингісінде көш бастап тұр. Бұл бенеттің зейнеті. Бірақ ішінде Қытай тілінде айту өте қиын болды. Ол небәрі үш айдың ішінде екі бірдей атаққа қол жеткізді. Алдымен Азияның ең танымал әншісі атанса, жақында халықаралық деңгейдегі танымал әнші деп танылды. Және Голливудтың атақты режиссерлері Димаштың орындауындағы әндерді өз фильмдеріне саундтрек ретінде таңдап жатыр. Кешкісін хабарласты. Хабарласқанда қасында алпамыз досы екеуі деген абдырап қалған телефонның ар жағында. Не істерін білмей тұр, сөйтсек, Джеки Чан, Димаштың бала кезден жаңа киноларын көріп өскен, сол Джеки Чан құсап телевизордың алдына тұрып төбелесетін, приемдарын көрсетіп, тәсілдерін жасап. Сол кісі Димашпен кездеседі. Және Димашқа бір өзінің сыйлығын алып келе жатыр екен деп, екі бала, енді қазақтың балалары ғой, біз не береміз деп қиналып қалды. Содан әйтеуір хабарласып, сол Қытайда тұратын өзіміздің қандастарымыз, достарымыз бар еді. Сол кісілер жаңағы біздің жоқтығымызды білдірмей, Димашқа бір түннің ішінде Джеки Чанға жабатын шапанын, ойнап беретін домбырасын самолеттен салып жіберген екен. 走了多远为了这次相见。Браво。Сәлем. Сізді көргеніме өте қуаныштымын. Сені кеше теледидардан көрдім. Иә. Үлкен рахмет. Өте қатты қуаныштымын сізбен танысқаныма. Сіздің киноларыңызды көріп бүкіл қазақ елі сізге үлкен рахмет айтқымыз келеді. Барлық жалпы қазақ елінің СНГ жұртшылығының атынан үлкен рахмет. Рахмет. Димаштың сізге арнайы тартуы бар. Қазақ халқында құрметті адамдарға шапан жабатын салты бар. Бұл біздің команданың арнайы формасы. Ешқашанда түсіме кірмесіз мұндай нәрсе. Размері тура келді.
Рахмет, рахмет. Көп рахмет. Тек каналға тағы кездесуге нәсіп етсін. Қазір Қытайда Димашты алыстан болсын көруді аңсап жүрген жанбасы көп. Ол көшеге шықса, көз көргені бірден жүгіре. Ал енді мынадай қалың адамның ортасынан қашып шығудың өзі мүмкін емес қой. Сол үшін Димаштың қасына қарауыл қосты. Бірақ тыңдармандар мұнымен тоқтап қалмады. Шақпен бірге шатын болды. Билеттің қымбаттылығына қарамастан. Қазір Димаш қатысқан кез келген бейне дүниені кем дегенде жер бетіндегі халықтың үштен бір бөлігі көреді. Осы конкурсқа қыке атысқаны бері топтешіктен саң өте өйіп көтті. Маған көп деп қытайлық қыздар жазып тұрады. Бұл атақты Alibaba интернет дүкені. Мұнда Димаштың суреті бейнеленген алқа моншақтар, білезік, сағат, күнтізбе сынды әр түрлі бұйымдар сатылымға шығарылған. Сондай-ақ Димаштың жоба сахнасына киіп шыққан киімдеріне де сұраныс артқан. Тиісінше «Мен әншімін» байқауының және оны ұйымдастырушы телеарнаның танымал болуына қазақ жігітінің септігі тиді. Айтпақшы, Димаш байқаудың алғашқы кезеңінде киген костюмін интернет дүкендерінің біріне бергені естеріңізде болар. Жақында сол киім аукцион арқылы 7 миллион теңгеге сатылды. Бұл қаржы қайырымдылыққа жұмсалмақ. Димаштың әндерін тыңдасаң, жанда бір ерекшелігі көп. Өндеу жағынан, дауыс жағынан, дыбыс жағынан, стиль жағынан нағыз әнші, нағыз талант ол Димаш. И самое главное, что это все он может сочетать. Вот это умение сочетать, оно не всем дано. Очень много людей искусства, которые себя причисляют к определенному жанру, вешают на себя определенный ярлык. Вот я певец там, оперного направления, я певец, пою только популярную музыку, я пою только джаз. Все это может быть объединено в одном человеке, в Димаше, и это новый бренд. Мұхымел дарынды ұлына мұқалыма деп тілекші. Әр сайысты тағатсыздан өктіп, тақым қыса. Мемлекетте мүмкіндік жасап талантты баланың талабын орындауда. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы қорының сыйлығы тарту етілгені де Димашқа рухани дем. Димашпен бірігіп осы жеңістен кейін Экспоның аясында 27 маусымда Астана Арена үлкен стадионда Димаштың үлкен шоуын жасап деп жатырмыз. Қазіргі кезде мында жетіске жетіп жатқаннан кейін әрине үлкен шоу жасауда ол Экспоның аясында ол біздің міндетіміз. Бүгінде батысқа қарағанда шығыстың шабысы жүйріп, жақын болашақта халықаралық экономиканың орталығы осылай қарай ойысат деген болжам бар. Сондықтан Димаш жеткен биіктің берері мол. Пекин мен Алматы, достықтың арнасы. Репертуар таңдау, не айту конкурста. Ода үлкен жауапкершілік талап етеді. Кез келгенін айта бермейді. Ол өзінің мүмкіндігіне байланысты, дауыс мүмкіндігіне байланысты. Өзінің жүрегіне ұнай ма, ұнамай ма, соның бәрін ескере отырып, дайдидау әнін айтуы. Сол дайдидау әні арқылы бүкіл қазақтың әні ертең тарап кетеді деп ойлаймын. Осыны репертуар таңдау жөнінде де үлкен талғам бар екен біздің Димаштың. Киім үлгісі керемет екен. Мұның аты домбыра. Керемет. Алғашында барған кезімізде Димаш қатты қобалжыды. Қазақ әні алғашқы рет осы Қытай сахнасында орындалады деп. Бірақ бізге үлкен сенім артты, үміт артты. Сахнаға шыққан бетте қазақ халық әні болған соң қазақ халық аспаптарын көрсету деген мақсат болды. Қытай халқына осы біздің аспаптарымызды көрсеткен соның дыбыстарын тыңдатқызған енді ол тарихи жағдай деп ойлаймыз. Таза мінсіз асыл тас су түбінде жатады. Су түбінде жатқан тас жел толқытса шығады. Асан қайғыдан қалған даналы сөз
Димаштың әлемін әдем әспеттей. Желдің соққаны сол ет, менсіз асыл тасты миллиардтардың көзі шалды. Революция. Өйткені соған қарап біздің қанша таланттар енді бұдан кейін дауысыменен, өнеріменен, ешқандай қолдаусыз да өз талантымен, өз күшіменен әлемді мойынтатуға болады екен деген сенім қалыптасты біздің жаңа жас буынға. Сондықтан менің қуанарым Димаш әлі талай бекті бағындырады. Бағындырды ғой, мысалы. Сонда да жас буынға бүгінде миллиардтар Димаштың елін көргісі келеді. Миллиардтар Димаштың тілінде ән салғысы келеді. Миллиардтар Димаштың дәстүрін білгісі келеді. Мәдениетпен жаулау бейбіт күндегі ұлы жеңіс.